Тарих ағай. Сәлем достар, 1382 жылы 26 тамызда Алтын Орда ханы Тоқтамыс салық төлеуден бас тартқан Мәскеуді өртегені туралы оқиғаны білесіздер ме? Бүгінгі тақырып дәл осы оқиғаға қатысты болады. Бастайық. Тоқтамыс хан 1342 жылы Маңғыстау билеушісі Түйқожа оғланның шаңырағында дүниеге келген. Түйқожа Шыңғыс ханның немересі Тоқай Темірдің ұрпағы. Орыс деректерінде оның аты Тоқтамыш Мангышлакский деп көрсетілген екен. Орыс тарихшысы Карамзин Тоқтамыстың келе жатқанын туралы хабардан қатты үрейленген орыс батыры алдын артына қарауға шамасы да келместен Костромға қашып кеткенін жазады. Сарбаздары Күлік даласында қырылып қалған оның бұл тұста Тоқтамысқа қарсы тұрар қауқарда жоқ еді. Алтын Орданың қалың қолы Мәскеу үргесіне 1382 жылдың 23 тамызында келіп тоқтады. Мәскеуліктердің жан таласа қорғанулары 3 күнге созылды. Екі жақтан да көп адам шығыны болды. Түбі жеңілгендіктерін түсінген мәскеуліктер жертөледегі шарап бөшкелерін таласа ішіп, мастықтан үрейлерін баспақ болады. Осы кезде Тоқтамыс Мәскеуге басып кірген бетте халықты көшеге айдап шығып, шетінен бауыздайды. Осылайша 24 мың адам бір сәтте қырылып қалды. Тоқтамыс Мәскеуді жермен жексен етумен шектелмей, орыстың басқа да қалаларын қайта жаулады. Дмитрий Донский осыдан соң Алтын Ордаға өзінің бағытын толық мойындап, баласы Василийді көптеген қымбат сыйлықтармен сарайға жіберді. Және оны өзінің орнына Владимирге және Новгородқа ұлы князь етіп тағайындауды өтінеді. Қазақ жерінде өскен Тоқтамысқа ескерткіш орнатып, фильмдер түсірсе, артық етпес еді деген ойға келдік. Себебі бүгінгі Қазақстан Республикасы Жошы ұлысының басым аумағына иелік етіп отырған өз алдына дербес тәуелсіздігі бар жалғыз мұрагер мемлекет. Міне достар, Тоқтамыс туралы тақырыпты аяқтаймыз. Видеоны әдеттегіндей достарыңызға, ата-аналарыңызға, таныстарыңызға, көршілеріңізге бәріне жіберіңіздер. Тағы да қызықты мақалалар оқыңыз келсе, видеолар көргіңіз келсе, ehistory.kz сайтына кіріп, барлығын таба аласыздар. Ал біз осымен тәмамдаймыз. Тарих ағай.